WhatsAppқа қалай копировать етеміз шаблондарды, фото, видеоларды. Телеграмға қазір кіреміз былай. Мысалы, мынау Novage Optimal өнімдері деген Telegram сайтқа кірдік. Енді мынау нені WhatsAppқа жіберу керек осы сабақты. Қараңыздар. Мынау фотоны басамыз. Фотоны басқан кезде төбесінде 3 точка тұрады. 3 точканы басамыз. Сохранить в галерее етіп, в галереямызда сақтап аламыз оны. Енді бізде мына жерде бүгінгі сабақ деген шаблонды біз копировать етіп аламыз. Мына жерде удалить деген жерде 4 бұрышты белгі болып тұр. Копировать деген соны басып аламыз. Міне қараңыздар, текст копировать деп тұр. Енді бұл Телеграмнан прямой шығып кетеміз қазір. Прямой шығып кетіп WhatsAppқа кіреміз. WhatsAppқа мен арнайы бір чатым бар еді, соны мына қараңыздар. Мысалы, мына бір чатқа жіберем мен қазір жаңағы Телеграмда скачать еткенімді. Мына қараңыздар. Мына Телеграмнан скачать етілген фото, міне Oriflame деп тұр. Соны жібереміз. WhatsApp'тан галереямыздан таңдап фотоны жібердік. Ал енді жаңа шаблонды қалай нетеміз? Введите текст деген жерде басып тұратын болсақ, вставить деген сөз шықты. Міне вставить деген бастық. Мына жаңағыдай скопировать етілген SMS-іміз міне осылай тұр. Енді отправка жасаймыз. Осылай Телеграмнан WhatsAppқа жіберіп переслать етіп отырасыздар, қыздар.